23 қаңтарда еліміз бойынша шетелден әкелінген көліктерді тіркеу науқаны басталады. Айта кетейік, бір реттік шара шілде айына дейін жалғасады және өтелдік төлем алынбайды. Облыс аумағында шамамен 12 мыңға жуық көлік тіркеуден өтуге тиіс. Көшеде жөңкілген көліктердің басым бөлігі өңірге алыс жақын шетелдерден келгені жасырын емес. Түрлі жол көлік оқиғаларында жол ережесін бұзуда олардың үлесі басым екені де ақиқат. Тіркеуде болмаған соң жүргізушілердің дандайсыйтыны тағы бар. Енді олай болмайды. Алдағы дүйсенбіде көліктерде арнайы тіркеу басталады. Тіркеу көлік иесіне 200 мың теңгеге шығады. Бұдан бөлек мемлекеттік нөмірге техникалық паспорттың төлемі бар. Біріншісі, көлік 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін елге әкелінуі керек. Екіншісі, іздеуде болмауы қажет. Үшіншісі, басқа мемлекетте бұрынғы тіркелген жерге бойынша есептен шығарылуы қажет. Төртінші, кедендік тазартудан өту керек. Ережелер 2023 жылдың 1 шілдесіне дейін күшінде болады және жеңіл автокөліктерге, шағын орта автобустарға және шағын жүк автомобильдеріне, оның ішінде оң жақты басқару органдары бар автокөліктерге де қолданылады. Бастапқы тіркеуге жататын шетелдік автокөліктердің жасына және экологиялық сыныбына талаптар қойылмайды. Егер осы құжаттарыңыз сай болса, көлігіңізді еш кедергісіз тіркете аласыз, бірақ кешуге болмайды. Кешіксеңіз Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексінің 590 бабы 2 бөліміне сәйкес 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл арқалайсыз. Қайталанса бұл сома 20 айлық есептік көрсеткішке дейін өседі, немесе 1 жылға көлікті басқару құқығынан айырыласыз. Тіркеуге тек елге 2022 жылдың 1 қыркүйегіне дейін кірген көліктер жатады. Бұл туралы ескерту берілсе де, әлі күнге көрші елдің көліктерін тасымалдау тоқтаған жоқ. Оларды есеп қалу өзгеше жүргізіледі. Алайда ол автокөліктер салық заңнамасының сәйкес алғашқы тіркеу жарнасын төлеп, сонымен қатар экологиялық кодексіне сәйкес өтел сборды төлеп, мемлекеттік есепке қоюға автокөліктерді болады. Яғни ол есепке қойған кезінде экологиялық сыныбы, сонымен қатар жылдары көрсетілген банағы экологиялық кодексте және салық заңнамасына көрсетілген талаптарға сәйкес болу қажет. Қазір барлық өңірлерде кол орталықтар ашылды. Біздің облыс тұрғындарына 8705-124-65-47 телефон арқылы қажетті ақпараттарды алуға мүмкіндік бар. Көлігін уақытылы тіркеуге қоюға ниет білдіргендер электрондық портал арқылы немесе аяқтай мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына баруларына болады. Қазір аталған орталықта алдағы шараға дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ең бірінші азамат бізде өтініш беру керек. Өтініш біздерден беріледі ЕГОВ порталы арқылы. Және де бізде екінші деңгейлі банктердің қосымшалары арқылы, бұл енді Каспи приложениесі арқылы, Береке банк, Банк Центр Кредит және бағана айтып кеткен ЕГОВ порталы арқылы өтініш бере алады. Және де бізде ақпарат сұхбат алам деген азаматтарға кірістер департаментінің және полиция департаментінің қызметкерлері ертеңнен бастап отырады. Халық арасында түрлі пікір туғызған шетелдік көліктерді тіркеу басталатын болды. Бұл кезінде біздің елге еніп кеткен немесе алып келген көліктерді ресми рәсімдеу үшін беріліп отырған мүмкіндік. Ал осы мүмкіндікті пайдаланып, темір тұлпарын меншіктеп міну тұрғындардың өздеріне қатысты. Ақболат Мұстажабұлы, Алмас Әдиетов, Қалыбек Ахрап, Ақжайық жаңалықтары.